Бәріңізге қайырлы күн, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгін ауызашарға осында ерекше тағам дайындайтын боламыз. Алдымен қамырымызды дайындап алайық. Ұнымыздың үстіне тұз саламыз және дрожж саламыз ашытқы. Үстіне 2 ас қасық сұйық май құйып, алдын ала дайындап қойған жылы суымызды құямыз. Міндетті түрде жылы су болу керек, сол кезде қамырымыз тез көтерілетін болады. Аздап суымызды құйып отырып, қамырымызды жинаймыз. Біздің қамырымыз илегеннен кейін қолға жабыспайтын осындай жұмсақ қамыр пайда болады. Бетін жауып, 1 сағатқа жылы жерге қоямыз. Оған дейін біз етін қуырып дайындай береміз. Қызған майға ұсақтап туралған етімізді салып аламыз. Аздап қуырғаннан кейін үстіне дәміне қарай тұз және қара бұрыш салып, ұсақтап туралған сарымсақты, яғни чеснокты үстіне саламыз. Барлығын араластырып аламыз. Үстіне ұсақтап туралған, 4 бұрышты етіп туралған пиязды және сәбізді салып, тағы да араластырамыз. Үстіне 1,5 ас қасық немесе 1 қасықтай томат пастасын салып, жақсылап араластырып аламыз. Бетін жауып, баяу отқа қалдырамыз. Біздің етіміз сөлі бөлініп және пиязында сөлі бөлініп, жұмсарып пісуі керек. Салатын картопымызды 4 бұрышты етіп, осылай алдын ала турап қоямыз. Қамырымызды көтеріліп қалды. Міне енді бөлек алып, кішкене ұнмен елеп алсақ болады. Аздан бөліктерге бөліп, яғни 26 бөлікке бөліп шығамыз. Барлығы менде 30-31 граммнан өлшеп алдым. Қамырымызды осылай алақанымызбенен домалатып, барлығын бір жерге жинақтап қоямыз. Шетінен алып, жая береміз. Өте жұқа етіп жайып қажет емес. Қазір піскен кезде ол көтерілмей қалатын болады, жұқа болып қалатын болады. Сондықтан да кішкене орташа көлемде жаямыз. Ортасына осылай сұйық май жағамыз. Мантаваркаға май жағып, аз-аздан осылай қойып шығамыз. Бір-біріне тегізбейміз. Қазір піскен кезде көтерілетін болады. Мантаваркаде қайнап тұрған суға барлығын салып, 20-25 минут пісіріп аламыз. Дайын болды. Міне біздің қазір енді дайындап жатқан екінші бөлігіне үстіне картопымызды салып, қайнап тұрған ыстық су құямыз. Яғни біздің картопымыздың барлығын жауып тұратындай су құямыз. Бетін жауып 30 минутқа пісіреміз. Біздің булочкамыз деп айтсақ та болады. Тағамыздың дайын болды. Осылай тарелкамызға барлығын түсіріп алып, ортасына салмасын салып ұсынсаңыздар болады. Біздің ортасын салатын салмамызды дайын болды. Міне ерекше жұмсақ болып піседі. Міне осылай жей берсеңіздер болады. Өте дәмді болып шығады. Ауызашарға міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздерге ауызашарға ерекше тағамдар шығарып тұратын боламын.